Сәлеметсіздер, құрметті дәрігер жолдастар. Бүгінгі эфирімізге қош келдіңіздер. Бүгінгі эфиріміз бізде гос иммунитет деп аталады. Бұл бізде госқа қарсы иммунитет, яғни үшінші курстың студенттеріне арналған тест разбор болады. Бұл тест разборда біз өткен жылғы, яғни 2025 жылы нағыз гос экзаменде келген сұрақтарға разбор жасайтын боламыз. Разбор дегеннің не екенін қазір түсінесіздер. Яғни варианттармен талдаймыз, ол қалай келеді деген секілді нәрселер туралы сөз қозғаймыз. Жалпы мен Данияр Асқарұлы, дәрігер реабилитологпын, 6 жылдан бері сабақ беремін. Өткен жылы 168 студентті госқа дайындадық. Осы НСН гос емтихандарына дайындық бойынша экспертпін. Мынау менің GPA балым, асфениятты аяқтаған кезде GPA балымды 383 болып аяқтаған болатынмын. Мынау менің гос экзаменнен алған жинап шыққан балым. Енді сіздердің енді жүргелі тұрған жолдарыңызды жүріп болған адам ретінде бүгін сіздерге бірнеше ақыл кеңес беретін боламын. Так, кеттік. Мынау менің әлеуметтік желілерім, жазылып қойсаңыздар болады, достар. Бастаймыз. Так, мынаны былайынан қойып қояйық біз. Кеттік. Бірінші сұрақ, өттің ас қорытудағы рөлі қандай дейді. Енді қараңыздар, бұл бізде өткен жылы өте бір андай сұрақ болған. Қалай айтсақ болады. Бір шумный сұрақтардың бірі болған, себебі жауап эталонында, именно гос экзаменінде, жауап эталоны бойынша мынау болған бізде. Так, сіңіру процесін боятады, перистальтиканы тежейді. Мынау вариант болған. Негізінен. Осы вариант болған. Негізінен жауапта эталон вариантта осылай тұр, бірақ бұл жауап негізінен қате. Себебі өт ешқашанда сіңіру процесін баяулатып, перистальтиканы тежемейді, достар. Перистальтиканы тежейді деген варианттың бәрін сызып тастау керек негізінен. Перистальтиканы тежейді деген варианттың бәрін сызып тастау керек. Майлардың эмульгациясын ынталандырады деп жеке келетін болса, оны белгілеуге болады, бірақ қасында перистальтиканы тежейді деген вариант болғандықтан біз оны сызып тастап тұрмыз. Хорошо? Так, ұйқы безі липазасын және перистальтиканы күшейтеді дейді. Мынау вариант дұрыс. Осы вариант негізінен дұрыс. Бірақ өткен жылғы студенттерде бізде осы вариантты белгіледі, қате қылып берді. Себебі эталонды қате қылып белгілеп жүрген ана жақта. Мен анау мұғалімдердің берген тесттерін көрдім НСН-ге. И сол файлда қате болып кеткен. Бір рет жылжып кеткен ме жауаптар сондай да. Осындай да жауаптар кездеседі негізінен. Бұны егер де енді бұл сұрақ қайтадан келіп жатса, осы 2026 жылы оны қайтадан істеу керек. Біз сіздерге келіп жатса, сразу неге беру керек? Апелляцияға беру керек бұл сұрақты. Хорошо? Негізінен дұрыс жауап В. Енді қараңыздар, достар, өттің ас қорытуда рөлі қандай дейді. Жалпы мен сіздерге былай түсіндірейін. Мынандай бір бізде ыдыс болсын. Иә, осындай бір ыдыс болсын. Осы ыдыстың ішіне біз су құйайық. Су құйсақ, және оның үстіне пісте май құйайық. Мынау бізде май. Кәдімгі тамақ дайындаған кезде құятын май. Ал мынау су. Енді екеуінің бізде консистенциясы әртүрлі болғаннан кейін екеуі не істейді? Біз қанша шайқасақ та, қанша қасықпен араластырсақ та, ол екеуі не істемейді? Екеуі араласпайды, достар. Көрдіңіздер ғой, екеуі араласпайды. Енді қараңыздар. Біз енді осының үстіне феррий құятын болсақ, яғни ыдыс жуғыш, осыны құятын болсақ, не істейді? Сөйтіп араластыратын болсақ, екеуі араласып кетеді. Яғни бұл жерде енді осында бізде теория шығады. Қараңыздар. Екі араласпайтын, бір-бірімен араласпайтын сұйықтықтардың араласуы нәтижесінде пайда болған затты біз не деп атаймыз? Эмульсия деп атаймыз, достар. Эмульсия. Анау үйді ремонт жасаған кезде эмульсияны пайдаланамыз ғой бізде. Сол нәрсе, осы нәрсе. Яғни екі араласпайтын сұйықтықтың араласуы нәтижесінде пайда болған. Осы екі араласпай тұрған сұйықтықты, араластырып жіберіп тұрған нәрсе, мысалы үшін біздің жағдайда феррий ғой, оны біз эмульгатор деп атаймыз, достар. Бұны біз эмульгатор дейміз. Эмульгатор. Енді қараңыздар, достар. Біз тамақ жейміз. Тамақ жеген кезде майда, мысалы үшін сары май, немесе жануар майы секілді майларды жейміз біз. Сол жеген кезде оны біз организм суда ерімейді ол. Дұрыс қой, организміміз түскенге ол ерімейді. Оны қорыту үшін бізге өт керек. Өтті бізде бауыр бөледі, достар. Өт қабы бөлмейді. Онда да бізде гос экзаменде 2025-те сондай сұрақтары болған. Өт қабы деген варианттарды белгілеген студенттеріміз бар. Өт қабы бізде істейді, тек өтті жинайды. Өтті бауыр бөледі, гепатоциттер бөледі. Өт қабын алып тастаған күннің өзінен холецистектомия болып,
Оның өзінде бізде не істейді, өт бөліне береді тікелей жүрде. Ал бізде өт қабы не үшін керек деген сұрақ болады. Осы сұраққа тоже бір жауап іздеп көріңіздер достар. Жауап өте қиын емес, өте оңай. Енді қараңыздар, біздің организмімізде өт ол не, эмульгатор болып тұр. Яғни феррийдің рөлін атқарып тұр бағанағыдай. Хорошо, кеттік ары қарай. Сүт тағамынан кейінгі іштің бұзылуына қандай фермент тапшылығы себеп болады дейді. Сүт тағамынан кейінгі іштің бұзылуына. Енді бұл көбінесе балаларда кездесетін нәрсе. Сүт деп отырғанымыз не, ол бізде лактоза. Иә, лактоза. Лактоза. Енді қараңыз достар, көбінесе бұл сұрақ қиын емес, бірақ бұл сұрақтан қате жібереді. Ол асығыстықтан болады. Бізде лактоза және лактаза дейтін нәрсе бар. Лактаза. Айырмашылық бір ғана әріпте, міне, О және А деген әріпте. Лактоза, лактаза. Егер де А деген әріп болатын болса, ол бізде фермент. Ол бізде фермент. А деген әріп болатын болса, ол бізде фермент. Ал О деген әріп болатын болса, ол не? Ол бізде зат. Иә, белгілі бір зат. Белок деп алсақ болады. Белок деп алсақ болады. Енді қараңыздар. А деген әріп тұр, яғни мальтаза. Бұл бізде не? Бұл бізде фермент, достар. Бұл фермент, мынау фермент. Мальтоза деген не? Бұл бізде көмірсу. Иә, мынау көмірсу. И соған сәйкес лактазада не? Көмірсу. Деген сияқты қылып бөліп алу керек. Жақсы. Енді бұл жерде сүт деп тұрғаннан кейін ол сүт бізде лактоза болып тұр. Сүт бізде лактоза болып тұр. Ал оны ыдырататын фермент не болып тұр? Лактаза болып тұр. Жақсы. Сол себептен де Д деген вариантты белгілейсіздер. Фермент А мен белгіленеді всегда. А деген әріп болады. Әрмен қарай кеттік. Так, фолдерленбеген нәруыздардың жинақталуы кезінде белсенетін фермент қандай дейді. Фолдерленбеген. Енді қараңыздар. Фолдерленбеген нәруыздар. Жалпы нәруыздардың фолдерленуі деген нәрсе не? Фолдерлену. Фолдерлену деп отырғанымыз бізде нәруыздардың білесіздер 4 түрлі негізі құрылымы болатындығын, сол бірінші құрылымның үшінші құрылымға қарай ауысуын айтамыз. Міне, бірінші құрылымнан үшінші құрылымға қарай ауысуын нәруыздың фолдерленуі деп айтамыз. Нәруыздың фолдерленуі өте маңызды процестердің бірі. Енді осы фолдерленген нәруыздардың, осы фолдерленбеген нәруыздардың жинақталуы кезінде не нәрсе белсенеді дейді. Яғни патология болған кезде деп жатыр сендерге. Патология болған кезде не, қандай фермент белсеніп кетеді деп жатыр бұл жерде. Именно бұл жердегі жауап каспаза. Себебі қателеспесем біз алдыңғы эфирлерде тоже осы нәрсені талқылағанбыз, именно про апоптотикалық факторлар туралы. Соның ішінде каспазаның рөлі туралы талқылағанбыз. Егер сол эфирде болған студенттер болсаңыздар, бұл жердегі сұрақ сіздерге қиынға соқпайды, достар. Яғни жасушада апоптозды іске қосатын молекулалар. Яғни нәруыз фолдерленбей қалса, не істейді? Уже апоптоз процесі іске қосылу керек деген сөз. Ал апоптоз процесін іске қосатын ол бізде каспаза. Түсінікті болды деп ойлаймын. Хорошо? Мына жерде апоптоз процесінің жүру кезеңдері көрсетілген, қалай жүреді, сигнал келді, міне каспаза 8 активтенді деген секілді нәрселер. Мынаны скрин жасап алсаңыздар болады, и бір қарап шықсаңыздар өте-өте түсінікті. Бұл бізде не үшін схеманы жасап шықты мен өткен жылы, себебі бұл госэкзаменде өте көп сұралды осы нәрселер. Именно мына каспаза 9, каспаза 3-тің, мысалы айтады, апоптоз процесі кезінде каспаза 3 ферментінің активтенуі үшін керек каспазалардың түрлері деп сұрайды. И каспаза 8, каспаза 9 деп жауап бердік біз. Түсінікті? Осындай нәрселерді мелочь нәрсе болса да осыларды сұрайтын. Сол себептен бұл сіздерге керек кесте. Хорошо? Тоже скрин жасап алыңыздар, және де жаттау керек мәліметтерді. Мәліметтерді жаттау керек именно. Так, кеттік. Колхицинмен әсер ету жасуша бөлінуінің қай кезеңінде жүреді дейді достар. Енді бұны сіздер білетін шығарсыздар сразу метафаза екендігін. Себебі бұл кезінде цитологиядан сіздер не тапсыратын едіңіздер? Бір тесттер тапсыратын едіңіздер ғой. Не деп айтатын еді соны? В общем, цитологиядан әрбір Teams па, сондай тапсыратын едіңіздер ғой сіздер. Teams па, в общем, сондай. И сол цитологияның Teamстерін орындаған кезде, немесе бөждерін орындаған кезде, именно осы колхицин деген сұрақ өте көп келетін. Енді қараңыздар, бұл метафаза екендігі белгілі.
бірақ енді қараңыздар, бұны түсіну керек механизмді. Себебі осы механизмге сәйкес бірнеше сұрақтар келеді. Тек қана осы ғана келмейді да. Мынау бізде жасуша бөлінейін деп жатыр. Иә? Именно мына кезеңде, мына түрінде. Бұл метафаза кезеңінде тұр. Не үшін метафаза кезеңінде тұр? Себебі қарасаңыздар, жаңа хромосомалар жасушаның полюсінде жинақталған, тізбектеліп тұр. Осы кезде бұл метафаза кезеңі. Метафаза кезеңінде осы хромосомалар бір экватор сызығына жинақталады. Жинақталғаннан кейін біз осы жерде жасушаның үстіне колхицин тамызатын болсақ, колхицинмен әсер ететін болсақ, жасушаның бөлінуі осы жерде тоқтайды. Осылай сурет болып қалып кетеді. Біз не істей аламыз осы кезде? Микроскоппен қарап, мына хромосомаларды біз не істей аламыз? Зерттей аламыз, достар. Хромосомаларды зерттей аламыз. Түсінікті? Яғни біз жасушадағы хромосомаларды зерттей алу үшін метафаза кезеңінде колхицин тамызуымыз керек екен. Вот. Жақсы? Әрмен қарай кеттік. Метафаза бақылау нүктесінде митоздың тоқтау себебі қандай, достар? Митоздың тоқтау себебі. Енді көбісі хромосома сегрегациясының бұзылысы деп қателеседі, осы жауапты белгілейді, бірақ бұл жауап қате, достар. Бірінші біліп алуымыз керек, біз хромосома сегрегациясы дегеніміз не? Хромосома сегрегациясы деп отырғанымыз бұл генетикалық ақпараттың әділ бөлінуі. Бағана біз метафаза кезеңін айттық. Метафаза кезеңінде хромосомалар экватор сызығына жинақталады дедік. Және бөліну ұршығы оған байланысады. Енді былай ғой, міне, артқы слайдқа қайта салайын. Міне. Қараңыздар. Мына жақта бөліну ұршығы тұр, міне. Екі жақ полюсте. Бөліну ұршығы не істеп жатыр? Хромосоманың центромерасына байланысып жатыр. Мына жақтан да байланысып жатыр, мына жақтан да байланысып жатыр. Енді не істеп жатыр? Бұл метафаза кезеңін біткенін күтіп тұр. Метафаза кезеңін біткеннен кейін, анафаза кезеңінде екі жақтың бөліну ұршықтары хромосомаларды екіге бөліп алады. Теңдей, әділ түрде. Мысалы үшін 10-да 10 деген секілді, или там 12-де 12 деген секілді екіге бөліп алады. Вот. Осы әділ түрде екіге бөлінуін хромосоманың сегрегациясы деген терминмен айтамыз. Бөлінуі анафаза кезеңінде болады. Ал тізбектеліп тұруы метафаза кезеңінде болады. Вот, енді қараңдар. Айтады, бізде метафазаның бақылау нүктесінде дейді, оны біз сак деп атаймыз. Метафазаның бақылау нүктесін сак деп атаймыз. Так, қақта ол. Мен оны өшіп тастаған екем. Вот, міне. Метафазаның бақылау нүктесін сак деп атаймыз. Ағылшынша да. Бұл метафаза кезеңінде жүзеге асады. Метафаза кезеңінде бөліну ұршықтар хромосоманы ұстады дедік қой, центромерадан. Ұстаған кезде сак деген процесс басталады. Ол не істейді? Бөліну ұршықтары теңдей бөлінейін деп тұрма, хромосоманы теңдей бөліп алайын деп тұрма деп бірінші анализ жасап болады. Стоп анализ. Содан кейін барып не істейді? Бөлінеді. Егер теңдей бөлінейін деп тұр деген ақпарат болса, онда анафаза кезеңіне өтіп, жасуша екіге бөлініп кетеді. Ал егерде осы сак кезінде жоқ, бөліну ұршықтары теңдей хромосоманы бөліп алмайын деп тұр. Мына жаққа 11 кетіп қалды, мына жаққа 10 кетіп қалды десе, не істейді? Стоп анализ болады да, сразу жасушаның бөліну сөйштен тоқтайды. Жасушаның бөліну сөйштен тоқтайды, жасуша сразу өледі. Түсіністір ғой. Сол себептен де жауап бөліну ұршығының дұрыс емес жинақталуы дегенді белгілейсіздер. Жақсы, дұрыс емес жинақталуы. Яғни дұрыс емес мөлшерде хромосоманы ұстап қалды екі жақ. Кеттік. Орақ тәрізді жасушада, орақ тәрізді жасушалық анемияда эритроцит пішінін қалыптастыратын не нәрсе дейді? Эритроцит пішіні. Енді түсінікті. Орақ тәрізді жасушада әрине эритроциттің пішіні ондай орақ тәрізді болады. Бұның барлығы мутацияның салдарынан болады, достар. Бұның барлығы мутацияның салдарынан болады. Гемоглобинде бізде гемоглобинді өндіретін, соның пайда болуына жауап беретін гендерде мутация болса, ода мутация болса, бізде осындай ораққа ұқсайтын эритроциттер пайда болады организмде. Вот. Ол организмде жүреді. Орақ тәрізді эритроциттер организмде жүреді. Вдруг адамға оттегі болмай қалса, немесе гипоксия болса организмде, істейді осы
орақ тәрізді эритроциттердің гемоглобині не істейді, кристалданып жасушаның ішіне жинақталып қалады. Ол кристалданып жасушаның ішіне жинақталып қалғаннан кейін не істейді, жасушаның органелласы бар, цитоқаңқа деп аталады. Сол цитоқаңқаның бұзылуына әкеп соқтырады. Цитоқаңқаның бұзылуына әкеп соқтырады. Түсінікті? Цитоқаңқаның бұзылуына әкеп соқтырады. Осыдан орақ тәрізді пішінді эритроциттердің саны көбейіп кетеді ары қарай организмде. Яғни осы процесс қайталанып отырады, сөйтіп орақ тәрізді эритроциттер одан сайын көбейе береді. Яғни орақ тәрізді жасушалық анемияда эритроциттің пішінін қалыптастыратын қандай органелла деп сұрайтын болса, цитоқаңқа деп жауап бересіздер. Хорошо? Цитоқаңқа деп жауап бересіздер. Енді бұл не нәрсеге әкеп соқтырады десе, орақ тәрізді анемия, жауап бересіздер, гемолизге әкеп соқтырады. Гемолизге әкеп соқтырады. Одан бөлек екінші әкеп соқтыратын нәрсесі бар, ол бізде вазоокклюзия. Ол қалай? Біз обычно эритроциттердің пішіні диск тәрізді болады. Дұрыс қой, диск тәрізді болады. Және ол диск тәрізді болып жаратылуында өзінің себебі бар. Себебі ол қуыс капиллярлардың қуыстарына кіріп кету үшін оңай сиып кетеді. Ал орақ тәрізді эритроцит ол өте икемсіз келеді. Икемсіз келгендіктен де не істейді? Ол қуыстарға симайды, біртіндеп бітеле береді тамыр. Майда тамырлар бітеліп, жалпы тамырдың өзі эритроциттен бітеліп қалады. Жақсы? Әрмен қарай кеттік. Центромера ортасында орналасқан хромосома типі. Міне кеттік. Метацентрлік деп тұр. Анус артерезиясы қандай механизм бұзылуынан болады дейді. Енді бұны біз алдыңғы эфирде қателеспесек талдағанбыз, или талдамадық па, есімде жоқ. Жалпы бұл бізде саралау. Саралау. Яғни дифференцовка. Бізде қараңыздар, эмбриональды даму кезінде ішек түтігінен дамитындардың саны үшке бөлінеді. Бірінші алдыңғы ішек, ортаңғы ішек және артқы ішек. Бұлардың барлығын жаттайсыздар, себебі бұлардың барлығын сұрайды достар. Бұны жаттау керек. Мысал үшін, артқы ішектен бізде тік ішек пайда болады. Енді артқы ішектен жасушалар дифференцировка жасап тік ішекке айналады. Көрдіңіз бе? Яғни дифференцировка деген процестің бұзылуы нәтижесінде бізде тік ішек пайда болмай тұр. Анустың атрезиясы болып тұр. Яғни анустың атрезиясы деп отырғанымыз не? Былайша айтқанда көшенің тілімен айтатын болсақ, бала туылады, бірақ көтенінде тесік жоқ. Түсінікті? Яғни дифференцировка бұзылған процесс. Ал егер де өңеш атрезиясы деп келеді, сұрақта тоже сондай сұрақтар бар. Ол кезде не істейді? Өңеш бітеу. Яғни өңештің тесігі жоқ. Бала сүтті еме алмайды, емеді, бірақ ары қарай өтпейді өңештен. Жақсы? Сол себептен де жауап саралау деген вариант болды. Ал басқа варианттар қалай келеді? Апоптоз деп белгілеу үшін ол синдактилия мысалында келеді. Егер де сұрақта, мысалы үшін, синдактилия болды, анау мынау деген сұрақтар болатын болса, ол кезде не деп белгілейсіз? Апоптоз деп белгілеп жүресіз жауапты. Көші-қон, мысалы үшін, миграция. Миграцияны белгілеу үшін сұрақта қандай сөздер болу керек? Нерв жасушаларына байланысты сұрақтар болады. Сөздер болады. Нерв жасушалары бүйтті, сөйтті деген секілді, үшін сол нерв жасушаларына әкеп тақайды сұрақты. Оның сұрақтың жауабы миграция болады. Жақсы? Өткен жылғы опыттан айтып жатырмын сіздерге достар. Сұрақтарды осылай біз жаттатқыз студенттерге талдап. Өйткені студенттер мысалы үшін осылай тест разбор жасаған кезде, мысалы үшін осылай айтамыз ғой, анус атрезиясының қандай механизм бұзылуынан болады, саралау деп өтіп кетеміз ғой. Егер олай өтіп кететін болсақ, ол оған дәл осылай болып келмейді сұрақ госэкзаменде. Госэкзаменде өзгертіп келеді да, осыда мысалы үшін саралауды сұраса, ертесіне мысалы үшін көші-қонды сұрай салады. Немесе жауабын сұрақ қылып бере салады. Яғни, жаттап кірген студенттер бар ғой, файлда тарап жүр ғой, мен бердім, өткен жылғы студенттерден қалған файлдар, көбінесе менің файлдарым негізінен, ол тарап жүрген файлдар. Сол файлдары жауаптар тұр, жауаптар жаттап болады да көп студенттер, нормально деп жүреді да. Ондай студенттер көп жинамайды достар. Өткен жылғы опыттан айтайын, ондай студенттер көп жинамайды достар. Асалмайды. Егер де жақсы жинағыларыңыз келсе достар, міндетті түрде разбор жасаңыздар. Хорошо? Бүкіл вариантты талдаңыздар. Қалай келеді?
және де сұрақтың жауап беру механизмін түсініңіздер. Біз не үшін олай жауап беріп жатырмыз, не үшін ол именно сол дұрыс жауап, не үшін именно сол дұрыс жауап дегенге дұрыстап мән беріңіздер. Хорошо, а то жоғары балл жинай алмайсыздар. Тем более биыл қиындатып жатыр. Биыл өткен жылы 150 сұрақ болса, биыл 160 сұрақ болды. Өткен жылы сіздердің апайларыңыз екінші этапта алатын болса, биыл НСН-нің өзі алатын болды онлайн. Да? Екінші этап, мысалы үшін, өткен жылы 5 қана станция болса, осы жылы 10 станцияға көбейіп жатыр. Еще сіз 10 станцияның кемінде 5 станциясынан өту керексіз. Yani положительный алып шығуыңыз керексіз. Егер 10 станцияның 5-еуінен төмен құлайтын болсаңыз, 5-еуін жинай алмайтын болсаңыз, онда сіз өтпейсіз ГОСТан, құлайсыз. Сол нәрсе бар да. Енді қараңыздар, көбісі енді мынандай нәрсені шатастырып жатыр. Бұл типа университеттің статистикасын бақылайтын нәрсе деген секілді нәрселерді айтып жатты. Жоқ, достар, бұл университеттің статистикасына бағытталған нәрсе емес ол. Ол бөлек экзамен. Бұл именно гос экзамен. Не үшін именно мемлекеттік емтихан деп айтып тұр? Мемлекеттік емтихан всегда маңызды кезеңдерде ғана өткізіледі. Мысалы үшін, бірінші курста сіздер тарихтан гос экзамен тапсырдыңыздар. Тарихтан. Сіздер ойлап жүрген шығарсыздар, сол кезде қатты бастарыңызға тимеген шығар, ертең ол маған болашағыма әсер етеді деп. Анау транскриптан, дипломдарыңыздан қараңыздар, диплом алған жоқсыздар, айтпақшы, транскриптан қараңыздар, тарихтан қанша алдыңыздар кезінде. Ол ертең сіздің резидентураға түсіп түспеуіңізді шешеді сол нәрсе. Ертең осы 3-ші курстың гос экзамен тапсырасыздар, оның балы бар. Ертең 5-ші курста диплом алу үшін тағы гос экзамен тапсырасыздар, оның балы бар. 6-ші курста тағы тапсырасыздар, оның балы бар. Осылардың барлық, бүкіл гос экзамендердің барлығы қосылады да, ертең сені резидентурада 40% рөл ойнайды. 40% деген ең самый высокий процент осы гос экзаменде болады. Біз резидентураға дайындап жүріп қой, ең қатты қиналатын, өкінетін нәрсе, ол резидентураның емтиханына келіп тапсырады. Резидентураның емтиханынан 98-100 балл жинайды, бірақ грантқа түспейді. Себебі кезіндегі GPA балы мен гос экзаменінің балдары өте төмен. Оны өзгерте алмайсың, бір жаман жері. Көрдіңіздер ғой? Сол себептен де любой гос экзаменді всегда максималды балға тапсыруға тырысу керек. Өйткені сен ертең резидентурада қиналасың, қатты қиналасың. Себебі резидентурада грант саны аз болады. Мысалы үшін, кардиология 2 грант деген сияқты бөлінеді. Және де ол жақта конкуренция өте бешеный болады. Және де ақшасы өте көп. Мысалы үшін, егер де жылына 4 миллион теңге төлеп оқуға дайын болсаңыз, жылына 4 миллион теңге төлеп, общий 12 миллион теңге, мысалы үшін, 3 жылда. Ол кезде бас ауыртпай қойсаңыз болады. Гос экзамен, GPA балл деген секілді. Ал егер де жоқ, мен грантқа түсуім керек, 4 миллион теңге айына, жылына беретін ақшам жоқ дейтін болсаңыз, онда бас ауырту керек болады. Дайындалу керек. Хорошо? Енді көп уақыт емес қой, уже 2 ай, 1,5 ай уақыт қалды, 1,5 айдан кейін гос экзаменде бітеді, сессияда бітеді. Главное, осы жерде екінші демді қосып, екінші дыханияны қосып, газды басын қырап жіберу керек. Жақсы? Кеттік. Гетерозиготалы брахидактилия генінің әсері. Енді қараңыздар. Бұл жерде брахидактилия болсын, брахидактилия болмасын, проблема жоқ. Бұл жердегі сөз, негізгі ключевой сөз, ол гетерозиготалы деген сөзде. Хорошо? Енді қараңыздар. Астына жазып қойдым. Гетерозиготалы жағдайда, яғни А үлкен А мен кіші А болса, адам тірі қалады. Бірақ саусақтары қысқа болады. Бұны біз сублетальды жағдай дейміз. Гомозиготалы жағдайда мутация өте ауыр түрде өтеді, оны біз летальды жағдай дейміз да, ол адам өледі деп айтамыз. Сол себептен де гетерозиготалы брахидактилия генінің әсері дегенге біз сублетальдар деп жауап береміз, достар. Сублетальдар. Хорошо? Енді қараңдар. Көп студенттер өткен жылы осыны жаттап алды. Мынау пробныйдың сұрағы, өткен жылғы 3500 теңге төлеп тапсырған НСН-нің официальный пробныйдың сұрағы мынау. Осы сұрақ. Осыны осылай жаттап алды. Сублеталь. Брахидактилия деген сұрақ келсе, сублеталь деп белгілеймін деп жаттап алды. Госқа кірді, нағыз госта гомозиготалы деп сұрады. Түсінесіз ба? Бір ғана сөзді ауыстырған. Бір ғана сөзді ауыстырды, жауап сразу өзгерді. Летальдыға өзгерді. Түсінесіздер ме? Яғни осындай қапқан құрып қойған сұрақтар өте көп болады. Бұл осының дайындық кезінде осылай болады да, ауыстырып жүреді. Егер асфиньярдта оқитын студенттер болса, арамызда баяғы химия кафедрасы бар ғой, бірінші курстағы сұрақтарды өте ауыстыратын.
билеттерді ауыстырып жіберетін деген сияқты. Жалпы НСН де дәл сондай, өте жиі ауыстырады. Так, кеттік. Так, эксудация үрдісіне не ықпал етеді? Кеттік, эксудация үрдісі. Қараңыздар, бізде мынандай тамыр бар. Ол бізде тамыр. Ол қан тамыры. ХТ деп қояйын. Ал мынау бізде жасуша. Мынау бізде жасуша. Ж деп қояйын. Иә? Енді эксудация деп отырғанымыз не? Эксудация деп отырғанымыз жасушаның ісінуі. Яғни қабыну процесі кезіндегі этап қой эксудация деген, естеріңізде болса. Иә? Енді эксудация кезінде не болады? Қан тамырының қабырғасының өткізгіштігі артып, сұйықтық жасушаға қарай өтеді. Жасушаның ішінде сұйықтық көбейеді, жасуша ісінеді, сол бізде эксудация процесі деп айтамыз. Демек, сұйықтықты H2O-ның мына жаққа қарай өтуі деген нәрсе. Осыны талдап шығайық. Қабыну ошағында осмостық қысымның төмендеуі. Қабыну ошақ жасушаның ішінде болады, демек осы жер осмостық қысым төмендеп жатыр. Осмостық қысым төмен. Егерде біз білеміз, осмостық қысым қай жерде төмен, қай жерде төмен, сол жердің не болады? Сол жерден сұйықтық кетіп қалады. Сұйықтық кетіп қалады. Ереже, осмостық қысым қай жерде жоғары, сол жерге сұйықтық жиналады. Жақсы, осы ережені ұмытпаңыздар. Осмостық қысым немесе онкотикалық қысым қай жерде жоғары, сол жерге сұйықтық жиналады. Демек, мына жердегі жауаптардың ешқайсысы келмейді. Мынау жауап келеді. Қабыну ошағына гиперосмия. Яғни қабыну ошағына гиперосмия деген сөз не? Қабыну ошағында осмостық қысым жоғары болып тұр деген сөз. Қабыну ошағында осмостық қысым жоғары болған кезде сұйықтық сол жаққа қарай ығысады. Яғни эксудация процесі орын алып тұр. Демек, осы жауап дұрыс. Хорошо? Кеттік. Қабынуда жергілікті температураның жоғарылау себебі ол әрине артерияға байланысты, артериялық гиперемия. Артериялық гиперемияның дамуына себеп тамырлардың рефлекторлы кеңеюі. Мынаны скрин жасап алсаңыздар болады, бір оқып шықсаңыздар. Бұл жерде сол артериялық гиперемияның негізгі патогенезі көрсетілген достар. Хорошо? Артериялық гипотензия, давлениенің түсуі да, давлениенің түсуі, яғни брадикардия және АБ блокада туғызатын препарат дейді. Енді бұл фармакологияның сұрағы достар. Сразу былай айтайыншы достар, осы жерде бір көп студенттердің қателесетін нәрсесі айта салайын. Мысалы үшін біз кружка десек не? Көз алдымызда кружка елестейді, дұрыс па? Телефон десек телефон елестейді. Машина десек машина елестейді да. Бірақ шок деген кезде адамның көзіне медик студентке не елестеу керек? Не нәрсе елестеу керек? Қалай ойлайсыздар достар? Шок деген кезге адамға не елестеу керек? Комментарий ашып достар жаза беріңіздер, ұялмай. Просто шок болды деген кезде біз ойбай шошынып қалды деп қалды деген нәрсені біз елестетуіміз мүмкін да. Оны қарапайым адам елестетсе нормально. Бірақ медик студент емес. Медик студент шок деген кезде всегда гипотензияны елестету керек. Артериялық қан қысымының өте қатты түсіп жатқандығын елестету керек. Давление примерно 60-та 40 болып жатыр деген секілді нәрсені елестету керек. Хорошо? Осыны ұмытпаңыздар. Шок деген кезде осыны елестетесіздер. Енді қара. Осы артериялық гипотензия, брадикардия, АБ блокада туғызатын препарат. Ол бізде карбамазепин деп аталады достар. Карбамазепин. Бұл карбамазепин эпилепсияға қарсы препарат. Эпилепсияға қарсы препарат. Бірақ карбамазепиннің рецептін оқысаңыздар, бұл нелерді көре алмайсыздар. Бұл жаңа мәселелерді көре алмайсыздар. Бұл сұрақтың жауабын мен қаяқтан таптым достар. Мен енді әрқайсының рецептін оқып шыққаннан кейін препараттардың барлығының сұрақтың жауабын таппадым. Сол себептен де мен істедім, научный статьялар бар ғой. Сол научный статьялардың ішінде карбамазепин туралы жазылған научный статьяны тауып алдым. И соның ішіне жанама әсерін қарасам, осы именно келіп тұр. Артериялық гипотензия, брадикардия, АБ блокада деген нәрсе. Жақсы, сол үшін де карбамазепин деп белгіледік. Мына жерде клозапин ол бізде антипсихотик, перголадит паркинсонға қарсы препарат, бромокриптин ол бізде тоже паркинсонға қарсы препарат, метисергит ол бізде мигренге қарсы препарат. Сергит, метисергит. Осыны ұмытпаңыздар. Хорошо?
жауаптарын қандай препараттар екендігін тоже сұрайды достар. Так, иммундық лейкопенияға тән реакцияның иммундық сатысы өзі жасуша мембранасының антиденелермен байланысуы. Бұл бізде лейкопения дегеніміз бұл аутоиммундық процесс екендігін білесіздер. Аутоиммундық процесс болғаннан кейін ол бізде аллергиялық серпілістің цитотоксиндік деген түріне жатады. Цитотоксиндік аллергиялық серпілістің механизмін қарасаңыздар, жасуша мембранасының антиденелермен байланысуы деген варианттың не үшін дұрыс екендігін сразу түсінесіздер. Қиын емес. Бактериялық морфологиялық негізгі формалар дейді. Бактерия бізде таяқша тәрізді болады, кок тәрізді болады және иілген болады. Одан бөлек жіп тәрізді деген түрлері бар достар. 4 түрі болады. Ауыз қуысында ақ өңездің қоздырғышы дейді. Ақ өңез әрине бізде кандидоз, білесіздер. Енді бұл так. Кандидоз көбінесе қай кезде пайда болады айтайын ба достар? Чатта барсыңдар ма достар? Ұят болса да айтайын, ол сөздің ұяттығы жоқ. Көбінесе ауызбен жыныстық қатынас жасаған кезде кандидоз пайда болады адамдарда. Ауызбен жыныстық қатынас жасаған кезде кандидоз пайда болады. Қараңыздар, түрі осындай. Сол себептен де ақ өңезді қоздырғыш болғандықтан бізде кандидоз деп жатырмыз. Одан бөлек қарай спирохета бар, бұл тоже бактерия. Стафилококк, стрептококк, мына жерде коксидиомикоз, яғни бұл саңырауқұлақ. Осылардың түрлері қалай болады? Міне, так, мынауымыз міне. Коксидиомикоз дегеніміз міне. Түсінікті? Суреті осылай келеді. Суреті осылай келеді. Стрептококк, ангина, стафилококк, кәдімгі іріңдер, іріңді аурулар. Хорошо? Стафилококк, стрептококк, мынау жаңағы микозымыз. Хорошо? Суреттерін көрсетіп жатырмын сіздерге. Қалай келетіндігін. Так, одан кейін кеттік. Иммерсиондық микроскопия жүргізу ережесі дейді. Иммерсиондық микроскопия. Иммерсиондық микроскопия деп отырғанымыз бұл өте ұсақ организмдерді көру үшін жасалатын жалпы әдіс деп айтсақ болады. Бұл негізі сол препараттың үстіне май тамызады, май тамызады, сөйтіп 100 есе үлкейтілген объективпен көреді. Сол себептен де жауап С варианты. 100 есе үлкейтілген объектив плюс май қоссақ, иммерсионды микроскопия әдісі болып табылады. Хорошо? Ары қарай кеттік. Енді бұл жеке микробиологияның сұрақтары болып жатыр бізде. Білесіздер, нағыз госэкзаменде ертең сіздер тапсырасыздар. Примерно 1-1,5 айда. Бізде жаңағы ақш-қа кететіндер бар ғой, working travelмен. Working travelмен ақш-қа кететіндер, олар ертерек тапсырады. Ең бірінші солар тапсырады. Олардан кейін қарапайым студенттер тапсырады. Вот. Примерно сол үшін де 1-1,5 ай деп айтып тұрғаным содан ғой. Енді қараңыздар. Сіздерге нағыз госта 15 пән бойынша тест келеді. 15 пән. 10 жүйе бойынша келеді. 10 жүйе бойынша. Әр жүйеге тоқталған кезде, әр жүйенің, мысалы үшін, жүрек қан тамыр деді ма, оның анатомиясы, оның физиологиясы, оның гистологиясы, оның патофизиологиясы, оның патологиялық анатомиясы, оның фармакологиясы келеді. Жеке-жеке. Ол бірінші этапта. Екінші этапта сіздерде 10 станция болады дедім. Сол 10 станцияда не келеді? Оның тізбегі бар. Қазір соңына дейін көрсеңіз, мен соңында көрсетем, ішіне не келеді. Оның ішіне ЭКГ талдау, гистология бойынша микропрепарат келеді, сурет келеді микропрепарат, соны талдайсың. Мысалы үшін, осындай бір микропрепарат береді, мысалы үшін, сиырдың қасан қабығы деген. Сол сиырдың қасан қабығының ішінде препараттың ішінде А, Б, С деген секілді құрылымдарды көрсетіп қояды. Сені сұрайды, С құрылымы не деп аталады деген секілді. Одан кейін патологиялық анатомия бойынша, патан бойынша макропрепарат келеді. Тоже гистология сияқты, бірақ макропрепараттар. Хорошо? Сосын жағдай аускультация, перкуссия, пальпация, сондай нәрселер келе береді. Жалпы сонда 10 станция бар. Бізде мысалы үшін жеке микробиология бойынша сұрақ қой енді. Іш сүйегін ерте анықтауда мүмкіндік беретін әдіс қандай? Жалпы қараңыздар достар. Іш сүйегін ерте анықтау болатын болса, яғни бірінші және 2 аптаның аралығында анықтау керек болса, онда қаннан аламыз. Қаннан аламыз. Егер де 2-3 апта аралығында болатын болса, ол кезде не істейміз? Зәрден, нәжістен, жаңағы өттен, сол кезден алсақ, біз іш сүйегін, яғни тиф қой енді, тифті анықтай аламыз. Хорошо?
қай пәндерді көбірек оқып қайталау керек. Егер сіз курста жоқ болған болсаңыз, бізден пробный тапсырып көрсеңіз болады. Сол пробныйдан мен разбор жасап беремін. Сол пробныйдың нәтижесі бойынша. Қай жүйеден әлсізсің, қай жүйені көбірек қайталау керек, қай жүйені бір рет қайталасаң жеткілікті деген секілді нақты разбор беремін сенің деңгейіне. Сол разбордан көрсеңіз де болады. А так, сіздің деңгейіңізді білмей жатып, мен айта алмаймын, мына пәнді көбірек қайталау керек деген секілді нәрселерді. Кемінде 75 балл жинап шығуыңыз керек қой өту үшін. 75 балл. Бірақ 75 балл дегенді ұмытыңыздар, достар. Не үшін? Бағана айттым, резидентураның емтиханы бар алда. Резидентураға грантқа түсу керек деген сенде мақсат болса егерде, онда, пожалуйста, максимумнан максимум жинауға тырысу керек. Чтобы ертең госэкзаменнің балдары қосылған кезде конкретно саған нормальный балл беру үшін. Аты өкінесің, конкретно өкінесің. Резиденттерді дайындап жатқан адам ретінде айтайын сіздерге, өкінесіздер. Так, кеттік. Науқаста В12 тапшылық ауыр анемиясы анықталған дейді. Так, асқазан тұтас реакциясы диагнозды нақтылауға мүмкіндік береді дейді. Бұл өте оңай, бұл бізде мегалоциттер. Сіздерге мен алдында мынандай кестелерді жіберген болатынмын, оқысаңыздар. Осы кестелердің ішінде қараңыздар, мегалобласттық анемияның түрлері тұр. В9 және В12 тапшылықта. Сол себептен де біз не деп белгілейміз? В12 тапшылықты анемия болғандықтан біз мегалоциттер деп белгілейміз. Хорошо? Мегалобласттық анемия. Так, достар, мынау біздің ең соңғы сұрағымыз бүгінгі эфиріміздегі. Өттас аурумен ауыратын 46 жастағы әйелде сарғаю дамыды дейді. Зәрі күңгірт сары түске айналды, нәжісі түссізденді дейді. Сары судағы қандай заттың мөлшері айтарлықтай дәрежеде артады дейді. Мезобилирубин, босбилирубин, биливердин, конъюгациялық билирубин және уробилиноген дейді. Мына жерде, достар, кестеде сіздерге жалпы тура билирубиннің, тура емес билирубиннің қалай пайда болатынын көрсеттім. Қарап алсаңыздар болады. Анау кезіндегі пропедевтика немесе биохимияны еске түсіресіздер. Бұл сұраққа байланысты біз мына нәрсені білуіміз керек. Сарғаю екіге бөлінеді. Патологиялық және алиментарлы. Алиментарлы сарғаюда тоже оның түрлері бар. Мысалы үшін сәбізді көп жеу сарғаюға әкеп соқтырады. Бірақ ол алиментарлы сарғаю. Немесе жаңа туылған баланың сарғаюы. Жақсы. Ал патологиялық сарғаю үшке бөлінеді. Ол бізде бауыр үстілік, бауырлық және бауыр астылық. Немесе гемолиздік, паренхиматозды, механикалық. Қараңдар. Енді мен мынандай кесте жасап қойдым, достар, сіздерге. Бұл кесте сіздерге енді күшті не деп айтсақ болады? Так. Бұл кесте сіздерге күшті шпор. Бұны жаттап алу керек, достар. Қараңыздаршы, өте керемет, кәдімгі информативный, артық әңгімесі жоқ кесте. Паренхиматозды сарғаю кезінде тікелей де және де жанама билирубиннің екеуінің де мөлшері жоғарылайды, бірдей жоғарылайды. Механикалық сарғаюда тікелей билирубин жоғарылайды, гемолитикалық сарғаюда тікелей емес бос билирубин жоғарылайды. Осыны көрсеткен. Демек, өттас ауруы деген сөз не? Ол бізде механикалық сарғаю деген сөз. Механикалық сарғаюда біз жаңа айттық, тікелей билирубин жоғарылайды. Хорошо? Яғни конъюгациялық билирубин деген жауапты белгілейсіздер, достар. Хорошо? Так, сұрақтар түсінікті болды ма, достар? Егер сұрақтар түсінікті болса, плюс қоя салыңыздар. Бүгінгі разборлар түсінікті болса, плюс қойыңыздар. Жаңа өткен жолы примерно 170-ге жоқ студентті госэкзаменге дайындадым деп айттым ғой, достар. Енді оның ішінде 3-ші курстарда бар, 5-ші курстарда бар, 7-ші курстарда бар деген секілді. Енді қараңыздар. Біз өткен жылы именно 3-ші курстарды госэкзаменге дайындау барысында нәтижесінде біз мынандай жетістікке жеттік. Сол жетістіктерімізді көрсетейік. Студенттеріміз қанша балл жинап шықты? 135 балл жинап шықты. Өткен жылы 150 болды. 150-ден 135. Осы жылы 160-ға өзгеріп жатыр ғой. Өткен жылы 135 болды. 135 балл, 131 балл, 130 жинады, 116, 123, 93% жинап шыққан. 128. Бізде Жанна деген студентіміз өткен жылы
work and travelмен кететін болды. Сөйтіп біздің арамызда ең бірінші госэкзамен тапсырған студент болды. Енді осы жаннадан білдік, что біздің дайындығымыз өте керемет, эффективный болғандығын, себебі жаннаның өзі бірінші кіріп, сразу 128 балл жинап шықты. Айтты, сол тест разборлар келді, солар келді, сол сұрақтар бойынша дайындалдым деп. 119, 120, 131, тағы не, 108, 129, 104, 125 балл, 128 балл, так, 93%, 145 цк. Енді қараңыздар, бұлардың барлығы кәдімгі шынайы біздің студенттеріміздің алып шыққан балдары өткен жылғы. Не үшін бұндай балдар алып шықты? Себебі дайындық эффективный болды, достар. Біз артық ақпаратпен миын ашытқан жоқпыз. Четко не нәрсе керек, сол нәрсені бердік. Біздің тест разборлармен, біздің сабақтармен дайындалды и четко алып шықты, болды. Яғни артық әңгімесіз. Ойбай курстың жаңағы бағасын өсіру үшін, или там көп нәрсе беріп жатқанды көрсету үшін біз артық нәрселерді тықпалаған жоқпыз. И осы жолда артық нәрселерді тықпаламаймыз. Тек не нәрсе керек, мынаны оқысаң, осынша алып шығасың деген нәрселер ғана да. И сіздерді осы жолы біз қандай дайындық жасаймыз? Тоже осылай. Өткен жылғына сека секілді студенттер 150 сұрақтан 145 балды қалай жинап шықты? Дәл сондай дайындық ұсынамыз сіздерге. Пакет осы, достар. Про пакетіміз 24 000 теңге. Элит 90 плюс деген пакетіміз бізде 34 990 теңге, достар. Про пакетті сразу айта салайын. Про пакетке бірінші этап бойынша дайындық келеді. Про пакетте. Элит пакетте 2 этап бойынша келеді. Егер де сіз ЭКГ талдай алам, рентген талдай аламын, КТ талдай аламын, жаңа КШС интерпретация жасай алам, одан кейін жаңа не, аускультация, гистологияның микропрепараттарын талдай алам, макропрепарат патологиялық анатомия бойынша талдай алам дейтін болсаңыз, онда элит 90 плюс пакетті алып керек жоқ сізге. Егер осы нәрселерді талдай алмайтын болсаңыз, осыны алу керек. Егер оны талдай алам, мен нормальным десеңіз, тек бірінші этап тест бойынша ғана дайындық керек десеңіз, про пакетті алсаңыз болады, достар. Хорошо? Ал тек қана мен пробный тапсырам дейтін болсаңыз, өткен жылғы маған тесттер керек, өткен жылғы файлдар керек, сливтер керек дейтін болсаңыз, міне старт пакетті алсаңыздар болады, достар. Дайындық қалай жүреді? Егер де ақшаңыз болмаса 2000 теңге бронь жасап, қалғанын кейінірек төлесеңіз болады. Қазір реквизиттерді барлығын чатқа жазады, достар. Мен просто ары қарай курстың қалай болатындығын түсіндіріп өтейін. Асығыстар үшін сразу нені түсіндіріп тастадым. Бағасы қанша екенін және қалай болатынын түсіндіріп тастадым да. Ал асығыстар емес үшін курстың жалпы қалай өтетіндігін айтамын. Санжар не жазай сал, реквизиттер жазып қоя сал чатқа. Бірінші этап үшін, бірінші этапқа дайындық үшін бізде 12 тест разбор бар. 12 тест разбор. Әрқайсысы әр видео примерно 45 минуттан. Яғни примерно 40-45 минут бойы біз тест разбор жасаймыз. Яғни өткен жылы нақты НСН-де келген тесттерге разбор жасаймыз. И плюс варианттарды қоса талдаймыз. Бүгін мысалы үшін қалай талдадық? Бүгін енді көбінесе асығыс болды. Курста асығыс емес. Прям четко. Асықпай отыр. Міне осындай примерно видео сабақтар. И осылай сызып кәдімгідей талдаймыз да. Бұл бірінші этап үшін. Және бірінші этап үшін тағы не бар бізде курста? Тегін пробный тапсыра аласыз. Біздің Сириус медициналық мектебінің жеке өзінің платформасы бар. Сол жақта НСН-де келген, ГОСта келген тесттерге пробный тапсыра аласыз. Ол жақта 5 вариант тест бар. Өткен жылы келген 5 вариант тест бар. Сол 5 вариант, енді примерно әрқайсысы 150-ден есептей беріңіз қанша сұрақ. 800-700-дей сұрақ бар. Өткен жылы келген. Сол бойынша пробный тапсыра аласыз. И қатемен жұмыс жасай аласыз. Жалпы НСН-де 3500 теңгеге тұрған тесттерді бізді тегін қайта-қайта тапсыра аласыз. НСН-нің тікелей сайтына кірсеңіз, ол жақта 3500 теңге төлеп, қайта-қайта әр тапсырған үшін 3500 теңге төлей бересіз да. Ал бізде онда бесплатно тұр, сол тесттер. Міне. И плюс сізге біз разбор жасап беремін өзім, деңгейіңізге. Яғни қай пәннен қалай оқу керек, мысалы үшін цитология басынан қайта оқу керек, генетика бұл пәнді қайталаудың қажет жоқ, деңгейіңіз жақсы деген секілді осындай тест разбор жасап беремін. Өзіңе жеке. И бүкіл ГОСқа керекті файлдармен қамтамасыз етеміз. И плюс патофизиология бойынша 20 сабақ лекция бар. И ең керекті патологиялық физиологияны қайтадан еске түсіресіз. Бұл қосымша сыйлық ретінде берілетін нәрсе. Бұл бірінші этап үшін тоже. Міне осындай сабақтар. Бірмен патогенезбен кәдімгідей четко.
нәтиже болмаса ақша қайтады. Бұл жерде мынау жұлдызшаны қараңыздар. Ең бастысы шарт бар, ол біздің айтқанымызды жасау. Біздің оқы деген нәрсемізді оқып, тапсыр деген нәрсемізді тапсырып, жатта деген нәрсемізді жаттап кіріп, перекурсқа или пересдачаға алып кеткен болсаңыз, сол нәтиже болмаса ақшаңызды қайтарамыз деген нәрсе. госты тапсырып біткенше сопровождение жасаймыз сіздерге. Екінші этап бойынша дайындаймыз. Бұл енді элит пакетте бар. Екінші этап бойынша сол экг, рентген талдау, аускультация, анау мынау деген нәрселер. 10 станция бойынша. Міне мынау бағанағы сіздерге айтам деген нәрсе. 10 станцияның тізімі. Микропрепарат, макропрепарат, интерпретация КШС бойынша, там солай кете береді. Мына жерде интерпретация өте көп именно. Анемия, лейкоз, там экг, енді экг енді көп қиындық тудырмайды деп ойлаймын. Егер бұрын оқыған студент болса, атақ оқымаған студенттерге экг кәдімгі прям қиын болады. Себебі экг бойынша сіздерге кәдімгі лента береді экг-ның, и соны сіз талдауыңыз керек болады. Түсінікті? Нәрсе. Негізгі баға осы достар. Біз гос жақындаған сайын біртіндеп қымбаттатып жатырмыз. Элит пакетіміз 60 мыңға қарай жүріп бара жатыр. Про пакетіміз 40 мыңға қарай жүріп бара жатыр. Соңындағы болатын бағалар осы. Сенбесеңіздер, өткен эфирде, оның алдыңғы эфирде болған студенттерден сұрасаңыздар болады. Біз әр эфир барысында қымбаттатып жатырмыз. Біз басында қаншадан бастадық? 20 мыңнан бастадық қой солай. Жайлап уже элит пакет 20 мыңнан болған, 25 мың, 30 мың, 35 мың, 40 мың деп ары қарай 60 мыңға қарай стремиться етіп кетіп бара жатыр. Сол себептен де арзан кезінде алсаңыздар болады. Ертең гос жақындаған кезде ойбай деп іздеген кезде 60 мың теңге болып тұрады да. Уақыт жағынан да қысады сізде, үлгермейсіз. Қазір примерно 1,5 ай уақыт бар, 1,5 айдың ішінде ертерек алып дайындалсаңыз болады. Толықтай ақшаңыз жоқ болса, қазір 2 мың теңге бронь жасасаңыз болады. Солай жеңілдік сақтап қойсаңыз. Сізге платформадан сабақ примерно сізді платформаға тіркей береді, уже бронь жасағаннан кейін, ары қарай пробный тапсырып деген сияқты бастай бересіз жайлап. Қалған сумманы кейін тапсырсаңыз болады. Бронь қайтарылмайды достар, соны ұмытпаңыздар. Мынау менің реквизитім. Так, мына жаққа басқа реквизит жазып жатыр екен. Бұл реквизитке де жіберсеңіздер болады. Мынау Данияр Т деген реквизитке де жіберсеңіздер болады. Ешқандай проблема жоқ. Екеуіне де жібере берсеңіздер болады достар. Вот осылай. Мынау біздің енді өткен жылғы отзывтар. ГОСТы қоя берші, универде 3 жылда үйренбеген нәрселерімді 3-ақ күнде үйрендім ғой сіздердің курстардан дейді. Енді осындай бір отзывтарды көргеннен кейін бір үйретуге деген желаниең ашылады студенттерге деген. Не үшін біздің дайындығымыз ұнады студенттерге? Себебі нақты студенттердің уақытын алған жоқпыз. Себебі білеміз, 3-ші курстар, жоғары курстар, олар жұмыс істейді, ақша табуы мүмкін, или там жеке өмірі бар деген секілді нәрсе, сессиясы бар, рубежкасы бар, басқа жаңағы экзамендері бар. Сол себептен де біз олардың уақытын алмау деген нәрсені біз принципке қойдық. Уақытын алған жоқпыз, нақты не нәрсе керек, сол нәрсені бердік. Сол үшін риза болды студенттер бізде. Біз NCN-мен жұмыс жасап жүргенімізге өте бірнеше жылдар уақыт болды. NCN-нің ішкі кухнясын білеміз. Даже бізде осы сабақтарды құрастыруға NCN-де жұмыс жасаған ағайымыз, Алихан ағайымыз көмектескен болатын өткен жылы. Бізде сабақ берді, именно 3-ші курстарға. Сол ағайдың сабақтары да бар бізде даже. NCN-де жұмыс істеген ағайдың да. Өткен жылы біздің именно 3-ші курс бойынша 117 студентіміз, 3-ші курс бойынша именно 117 студент перекурсқа қалмай, аман есен өтіп кетті. Жоғары балл жинап, бағана балдарын көрсетіп шықтым. Сол перекурсқа қалмайтынына гарантия береміз. Енді терять нечего деп ойлаймын достар. Егер оқимын, аламын деген студент болса, білім алам. 3 жылда пропуск болған білімдер бар ғой, солардың орнын толтырамын деген студенттер болса, пожалуйста. Нәтиже болмаса ақшаны қайтарамыз деп жатырмыз, перекурсқа қалмайтын гарантия береміз деп жатырмыз. Не керек, именно соны оқытамыз деп жатырмыз да, сапалы деп жатырмыз. Өткен жылғы отзывтарды көрсетіп жатырмыз нәтиже болғандығын. Енді білмеймін енді, алмауға енді білмеймін енді. Шынайы егер нәтижесі болса, шынайы желаниясы болса, адамдар алады деп ойлаймын. Біздің рахмет жаудырып жатқан студенттеріміз өткен жылға. Рахмет деп. Бәрі талқылаған сұрақтар келді деген секілді нәрселер. Енді студенттер сұрауы мүмкін, не үшін сапалы курс өте арзан деп. Себебі біздің клиенттеріміз студенттер,
гос жақындаған сайын қымбаттайды. Тасташы әлі уақыт бар ғой деп жақындағанда қатысатындар сол қымбатқа алады әрине. Осы нәрсе. Мына нәрсе ғой достар. Просто ладно, жаңағыдай резидентураға әлі ерте ғой, да, бұл жаңа университеттің статистикасы үшін ғой деп алғанның өзінде да, хотя олай болмаса да, солай алғанның өзінде де достар, осы гос экзаменді пайдаланып, осы 3 жылдық сізде пропусктар болды ғой, бірінші курста қашып пісіп өтіп кеткен сабақтар болды, екінші курста қашып пісіп өтіп кеткен сабақтар болды, даже үшінші курста қашып пісіп өтіп кеткен сабақтар болды, қашып пыспай кезінде оқысаңыз да ұмытып қалған сабақтар болды. Осы гос экзаменді сылтауратып отырып, иә, сылтауратып отырып, сол өтіп кеткен, өткізіп алған білімдерді қайтадан қайталап алуға шанс қой, былайша айтқанда бұл. Себебі ертең сіз диплом алған кезде қатты ештеңе өзгермейді достар. Мен диплом алған адам ретінде айтып жатырмын сіздерге. Диплом алып уже дәрігер атанған адам ретінде айтып жатырмын достар. GPA аспирантты 3,83 GPA балға бітірген адам ретінде айтып жатырмын достар. Ештеңе өзгермейді достар. Үшінші курсты бітірген кездегі біліміңіз қандай? Диплом алып бүйтіп суретке түсіп тұрасыз ғой, ректормен, проректормен. Сол кездегі біліміңіз плюс-минус өзгермейді. Примерно бір плюс-минус бір 10 шақты синдромды қосымша білетін шығарсыз. Ата қатты өзгермейді достар. Түсінесіз ба? Қатты өзгермейді. Мен даже өткен жылы 7-ші курстарға хирургиядан сабақ бергем. Аспирантның 7-ші курстарына хирургиядан сабақ бергем. Сол кезде даже асқорту жолдарын білмейді ғой 7-ші курстар. Асқорту жолдарын білмейді. Масқара. Себебі просто жүре берген да. Просто так жүре берген. Кезінде оқыды, иә, бірақ ұмытып қалған да. Сол себептен айтып жатырмын достар. 3-ші курста қандай білімдесіз, диплом алған кезде де сол білімде боласыз. Ойламаңыз, 4-ші, 5-ші, 6-ші курста ойбай бір сверхъестественный мынандай бір нәрсе, күшті нәрсе болып кетеді, бәрін қайталап алам, ойбай курс алам деп ше. Біз жылына 1000-нан аса студент оқытамыз ғой Сируста. Айтайын, бізден резиденттерде, 6-ші интерндерде курс алады, патфиз, фарма дегендерді қайталайын деп ше. Ақшасын төлейді, ақшамен проблема жоқ оларда, ақша төлейді, толық төлейді да, бірақ оқымайды. Просто алады, оқымайды. Бірақ ниеттенеді да оқиыншы деп ше, ақшасын төлеп қояды, бірақ оқымайды. Платформа ана историясын қарасаң, вообще кірмеген да, сабақты көрмеген да. Бірақ ниеттеніп алады да. Себебі не, олардың жаңағы біреулер үйленіп кетеді, әйел бала шағасы болады, уже жұмыс істеп кетеді, там сондай да, біреу үй аламын дейді, біреу машина аламын дейді, әйтеуір сондай нәрсемен кетеді. Вообще оқуға мүмкіндік, уақыт болмайды. Нағыз оқитын уақыт осы алғашқы 3 жыл. Бірінші, екінші, үшінші курс. Осы кездегі білім қандай, сондай дәрігер болып шығасыз. Ал сіздің қандай біліміңіз бар, яғни сауатты дәрігерсіз немесе сауатсыз дәрігерсіз, соған сәйкес ақшаңыз болады. Сауатты дәрігер болсаңыз, әрине көбірек ақша табасыз. Сауатсыз дәрігер болсаңыз, 10 жыл оқысаңыз да 250 мың теңге ақшаны ұстап отырасыз. 250 мың теңге ақшаңыз сіздің даже квартираңыздың ақшасына да жетпейді достар. Алматыда білесіздер, квартираның бағасы қымбат, өмір сүру қымбат. Сол себептен де барынша қолдан келгенше сауатты болуға тырысу керек достар. Вот достар, осы. Егер сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады. Примерно бір 6 минут уақыт бір сұрақ жауапқа арнайық. Сұрақ болса әрине, мен жауап беруге дайынмын. Жалпы бүкіл медицина бойынша, курс бойынша, резидентура бойынша болсын, 3-ші курс бойынша болсын, гос бойынша болсын, дайынмын. Сұрақ қалса егер. Так. Мен чатты ашып қоя салайын. Так, мен графический планшетімді суыра салайын. Уже керек емес сияқты. Так, сұрақ жоқ болса достар, осымен эфирімізді аяқтайық. Жақсы, қатысқандарыңызға көп рахмет.